жаңа айтқанымыздай, Петропавлда қазір жағдай күрделі, су қаланың іргесіне жетті. Тұрғындардың амандығы үшін құтқарушылар күн-түн демей тынымсыз жұмыс істеп жатыр. Олар судың қалаға кіретін тұстарын бітеп бөгеттерді биіктетуде. Ал халықты эвакуацияланып бос қалған мекендерді полицейлер бақылауда ұстап отыр. Петропавлға жан-жақтан көмекке түрлі күштер келіп жатыр. Бұл Астанадан келген сарбаздар. Өңірге келе сала іске кіріскен олар бірнеше жерде бөгеттер тұрғызды. Сырт көзге жеңіл көрінетін ауыр қапшықтарды тоқтаусыз тасып жүргендердің бірі Бауыржан Абай. Ол тасқын судан қорғану үшін осындағы әрбіріміз өз міндетімізді адал атқаруымыз керек дейді. Еліміз, жеріміз деп осындай басына күн туған кезде бұндай жұмысты қиын деп айту дұрыс емес. Оның мұнда келгеніне 5-ші күн, содан бері тынымсыз, қатты шаршағанда телефон арқылы анасымен тілдесіп, бір сергі бала екен. Қалайсыздар? Жақсы. Салқын, сәл бәл. Жақсы ма бәрі? Иә, иә. Күннің суығына қарамай, мама бәрі жақсы деген ол қаланы қорғауға барын салып жатыр. Ал адамдары көшіріліп, бос қалған ауылдар мен аудандар полиция қызметкерлерінің бақылауында. Заречный кенті тұрғындарының көшірілгеніне 3-ші күн. Азаматтар үйінен асығы шыққандықтан ауыр заттары мен бағалы мүліктерін тастап кетуге мәжбүр болған. Қазір сол үйлерді Қанат Жұмабаев сияқты полицейлер күзетіп жүр. Бүгінге дейін бірде бір ұрлық пен бұзақылық фактісі тіркелмепті. 3 күн бойы біз күні мен түні жұмыс істеп жатырмыз. Соған қарамастан енді жұмыс қиындау жай күнге қарағанда. Оны қиындықты біз өткеру керекпіз. Қалаға бұрын-соңды болмаған көп су келе жатқанын жергілікті билік сағат сайын хабарлап, қауіпті аймақтардан халықты эвакуациялауда. Ал Бауыржан мен Қанат сияқты азаматтар күн-түн демей қарғын сумен тікелей күресіп жатыр. Амангелді Сейтхан, Олжас Берікбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Петропавл.